демография сөйлеген бір нәрсе қосайыншы. Мен 75 жылы партия ұйымының хатшысы болдым. Бәріміз коммунистік партияда болдық қой. Сол кезде маған қате по секретным грифом деп маған бір не түсті. Құжат қолыма. Сонда былай жазылып тұр әлгіде. Қазақтар мен дейді немістерді бала туудан шектеңдер дейді. Бүкіл акушерлер мен гинекологтарға жіберілген. Және ол кезде бізде көбінде орыстар биледі ғой. Сонда айтады, оларға бала сау емес, мүгедек болып жатыр, мынаны тусаң да жаман болады деп, егіз болса ол біреу-ақ болды деп, ауыр туып жатсың деп біреуін ғана туғызып беріп, үшемдер де келді сол кезде. Сонда сіз айтып отырсыз, 60-70 жылдары негізінде біздің санымызды толтырған немістер, біздің қазақтың. Өзіміздің қазақтар, сосын неміс әйелдері. Әлгі гриф, подгрифі маған байқамай шықпалды. Сосын әлгі мен бардым. Бірақ сол кезде партия ұйымында қазақтарда отырды ғой райкомдарда. Бір керемет, бір ағамыз болған. Сол кісіге барып апардым да аға деп жылап жібердім. Мынаны қараңызшы. Мыналар бізді жасырын құртып жатыр ғой. Енді шектеп жатыр. Ойбай баландағын сен қайдан алдың? Мынаны ешкімге көрсетпей ертең басын құртылап жас емессің ба деп. Сосын айттым, осы менде болмасын, сізде болсыншы. Осыдан бір нәтиже шығарыңызшы дедім. Міне, сондай ол жалғыз ғана, мен ол кезде Ресейден жаңа көшіп келген кезім Шарбақты ауданында істедім. Сонда Шарбақты станция бар кәдімгі. Шарбақты ауданында, мынау жалғыз бізге емес, бүкіл Қазақстанға таратылған нәрсе ғой. Под секретным грифом деп тұр солай. Содан кейін сол аға өзі бір отты адам еді, керемет, Жакин деген. Содан гинекологтарды, акушерлерді қазақтан қоюға тырысты. Жаңадан оқытып аламыз, қояды, сол Шарбақты сондай жұмыстар жүрді. Мен жүрегім сол кезде солай езілген, көрдіңіздер ме? Қандай саясат. Сонда мына 76 жылдан басталды ол. Содан 86-ға дейін жалғасты. 86-да дүмпу болғаннан кейін олар айылдарын жейді. Содан Смоленская, Центральная Россия дейді, орталық Россия. Содан кейін мен сонда мен Смоленск деген жерде 3 айлық білім көтеруге бардым. Орыс тілінің маманы болғам, орыстарды орыс тіліне оқытқам. Сонда барғанда, бұл 84 жыл, сонда бізге оқитын профессорлар өтірік жауап бере алмайтын сұрақ қояды. Сосын кетіп ана қазақтарды кемітіп отырады. Мен тұрам да жауап берем 2 есе. Жетік түгелін білем, әлгіні. Сосын айтады, амалсыздан айтады. А ты кто вообще? Мен секретарь парторганизации деймін, Сосын айтады, одна светлая голова. Наконец-то казахи емес екен дейді. Сосын мангурт дейді. Мен сіз өзі мангурт деген екенін білесіз, ол қалай жасалатын деп баяғы. Сонда былай айтады, 84 жыл. Біз бәріміз құндыз бөрік басымызда, шапка. Құндыз жаға пальто, әттақ нан жегенімізге. Сосын әдеме социологпын деп үйлеріне кірдім. Сонда олардың мақтаныштары горница анандай. Үлкен үйлері, қонақ үйлері. Сонда кенеп шығарады, олар лен шығарады ғой зығыр. Сол кенептен тоқылған, боялған сиямен ала не жатады, ең көрнекті нелер алаша сияқты дорожка дейді. Солары жатады. Сонда бізде ол кезде Қазақстанда паластар жазғы үйдің жерінде жатады. Біз солай тұрамыз. Сонда маған айтады, скоро грянут такие события дейді. Сендер дейді, немен дейді, қалыптарыңа түсесіңдер дейді. Мен қазақ халқы, дала халқы мінезі асау. Ешкім халықты азайтуы мүмкін, қалпына түсіруі мүмкін, бірақ рухымыз өлмейді дедім. Содан 3 айлық курстан мені шығарып жіберді. Бірақ мен алдын ала рефератты бәрін жазып саған. Содан кейін бәрбір неге жазып, Москваға бәрін жазып қағазымды алдым. Сонда деймін, сол 84 жылы, 86 жылғы болатын уақиғаны біліп отыр. Нагрянут такие события дейді. Естеріңді жия алмайсыңдар. Вот солай болды. Солардың арасында жүрдік. Светлана апай, жаңа Ақсу, Ермак қаласы бар ғой. Соны атын өзгертуге үлес қосып, осы Алматыға келіп, артық нелерін бәрін жүгіріп, қағаздарын бәрін қайта арттарынан қалмай, ақыры соны добиваться етті ғой. Қазір Ақсу қаласы болды. Бұрын. Мен енді
ағалар, бауырлар. Міне тұрмын ғой, осы тұрғанда сіздердің түрлеріңізді көрмей қор болып тұрмын. Жобаларыңызды көреміз, онда маған қышқыл лақтыр 90-шы жылы келіп, Ермак қаласына бастадым ғой енді. От благодарных потомков Ермаку деп жазылып тұр. Сосын мен ана жігіттерді жинадым, намыстарың бар ма? Әй, сендер қандай потомкісіңдер, сендер оған неге благодарный боласыңдар? Өтіп жүріп қарамаппыз ғой дейді. Сонда азат қозғалысын білесіздер, иә? Сонда ана Есенәлиев бар ғой, Михаил Есенәлиев, иә. Бізде қазір Павлодарда ол кісіге үлкен көшені бердік. Сосын Совет Қазақатай, Дәрімбетовтармен бәрімен жүріп, солардан сабақ алып, мені қарындасым деп жанына қосып, мені газеттен шығарып жіберді, журналист едім. 4,5 жыл талонлық системаның кезінде мені не ауру емеспін, не сау емеспін, ашпын, жаңадан ғана келген кісімін. Мені орыс деп Россиядан келгеннен кейін. Сонда 90-шы жылы маған не шашты? Кислота, неме деуші еді? Қышқыл. 4 метр жерден соның бір тамшының 1000-1 бөлігі мұны көзіме тиді. Жақсы кезде білінбейді екен, 2017 жыл бұл көзді қойдың көзінде ойып алып тастады. Мына көзі, мұның протез ғой. Сосын салмақ мына көзге түседі. Оның сен журналистің, оның сен жазамын. Қашып, пысып жүремін. 3 әріп соңынан түскен жоқ. Осы бір 5 жыл болып шығарып, прослушканы телефонымды тапсырып тастадым. Міне, содан міне қазір сіздерді көрмей, міне жарты жыл болды қорғып тұрмын. Ой, мына сізге Алла жар болсын, жаңа айттым ғой. Арулар, асыл жандар, шуақ болып шашылғандар деп. Мына қазақтың әйелі арқасында біз мына ұлт болып қазір осындай дәрежеге көтеріліп отырмыз. Барлық қазақ әйелдері жасасын деймін. Алла өздеріңізге жар болсын, отбасының мынау ұйытқысы болып отырған өздеріңізде аналар. Алла жар болсын, ұзақ жасаңыз.